Армағайын сағат тілі 14:00 Астана қаласы бойынша, демек айналайын бағдарламасының басталатын уақыты. Айдың күнаманында қасиетті жұмада қайта қауыштық. Бүгінде өзектілігі өшпеген, көпті елең еткізген оқиғаларына ақ қарасын ашып айтамыз. Және бұрын соңда айтылмаған тұшымды әрі пайдалы ақпараттар топтамасын дәл өзіңізге ұсынамыз. Ендеше алдағы бір сағат көретіндеріңіз аңдатпа ретінде ұсынылсын, бірақ аңдатпаға дейін құрметті көрермендер. Неше түрлі ойындардың докторы деп өз-өзіме қалжың айтайын, менің әріптесім бүгін эфирде жоқ, жазылып кетуіне тілектеспіз. Және дәл бүгінгі қорапшада әдеттегідей 5 күн қатарынан сіздерге Хабар арнасының логотипімен ұсынылатын ерекше сыйлығымызды тарту ету үшін дәл осы ұтыс ойынымызды әдеттегі уақытта жүргіземіз. Және бұл қорапшада бүгін не жасырылатын дәл өзіңіз дәл табуыңыз керек. Құрметті көрермендер, WhatsApp номері дәл қазір экран төменгі жағында көрсетілген. Ең бастысы хабарласпаңыздар, өйткені қоңырауды ұялы телефонды ешкім көтермейді, жауап беруге уақыты жоқ. Біздің әріптестеріміздің бар болғаны WhatsApp номерін теріп, бұл қорапшада не жатқанын айтсаңыздар жеткілікті. Табу үшін бірінші көмек менен болсын. Бұл осы суық күндері ауырып қалмау үшін ең қажетті зат. Дәрі емес. Мұқият тыңдап алыңыздар. Дәрі емес. Жай ғана өзімізді қорғауға арналған өте керек зат. Қысты уақытта, суық уақытта. Егер дәл тапсаңыздар, мына қолымдағы сыйлықты Хабар арнасынан осындай логотипімен ерекше сыйлығымызды естелікке алып қала аласыз. Белсендірек, ең белсенді және ең бірінші болып жауап беріп үлгеретін нұсқаларыңызды жіберіп көріңіздер. Егер дәл тисе, сіз бүгінгі ұтыс ойынының жеңімпаз атанасыз. Олай болса, іске сәт, WhatsApp номері төменде көрсетілген. Және міндет түрде соңына дейін көріңіз, бір сағат көлемінде сізге берілетін ақпарат легі өте пайдалы болады. Тікелей номерге хабарласып, бізбен бірге сауал пікірлеріңізді естіртіп білдіре аласыздар. Ал кеттік, аңдатпаға кезек берейік. Келеді әне екі жас, топты жарып жар-жар, жастардың той алаңына шығу бүгінгі үлгісі неге өзгеріп сала берді? Бұл дәстүрдің арзан суы ма, әлде заманға қарай иілуі ме? Қоғам белсендісі Айша Құрманғалиқызы және әнші Ақтоты Болышева болмыс пен болмашы іспе ажыратып өздері айтатын болады. Сәлден соң үлкендер мен жастардың ішкі ойын пікір алаңында көре аласыз. Бүгін тікелей эфирде. Сіздің де ойларыңыз бар болса, пікірлеріңіз болса, алып қосар міндет түрде қоңырау шалыңыздар. Екінші тақырыбымыз моншаға түсу мәдениеті. Өзіме жақын тақырып, сіздерді көріп отырсаңыздар, жұма күні аптаның соңы моншаға баратын жоспарыңыз бар болса, мұқият түрде біздің монша мамандарынан кеңес алыңыз. Оны жіті білу денсаулыққа қаншалықты маңызды. Суық су ішу, болану білмесінен шығып салқын суға түсудің ақыры неге әкеліп соғатынын бүгінгі маманнан естіп біле аласыздар. Дәл осы тақырыптар төңірегіндегі түрлі сұраққа мамандардан жауап алуға тырысамыз. Міндетті түрде сіз үшін пайдалы болатын кеңестерді ала аласыз, айтылатын да болады. Сондықтан мұқият зер салыңыздар. Ал біз жалғастырамыз. Сонымен той халықтың қазынасы дейміз. Әйтсе де уақыт өткен сайын тойдың да қадірі қашып, дәстүр мен салттан ада болып бара жатқан жоқпыз ба деген жүгі ауыр сауал мазалайды сананы. Әңгіменің төркіні үйлену той жайлы. Ертеректе шаңырақ көтеріп жатқан жас жұбайды той алаңында арнайы жар-жармен қарсы алатынбыз. Естеріңізде ма? Білетіні бар, білмейтіні бар. Мысал ретінде бір көз жүгіртіп алайық шалдымен. Ал енді сөздерін мұқият тыңдап алыңыздар. Жаңалыққа жар болып, қадам бастары жар-жар, бірге аттаған босаға берік болсын жар-жар, үйлеріне құт бақыт келіп қонсын жар-жар, күндей күліп көктемгі көңілдерін жар-жар. Сөздерінің мағынасын терең ұғыныңыздаршы. Міне айтар болсын сөзінде тілек те, ишаратта жүрек те бар. Әні де байсалды, керек десең көңілді. Ал жас үлкендер ара тұра келіп көрсе, аттонын ала қашып, ой байлап жүрген қазіргінің жар-жарларына бір көз жүгіртіп алайық. Елімізде тым дарақыланып, ғұрыпсызданып бара жатқан жоқпыз ба осы?
Ендеше студиямызға келіп тұрған меймандарымыздың пікірін білейік. Қоғам белсендісі Айша Құрманғалиқызы және әнші Ақтоты Болышева бүгін бізде қонақта. Бізбен бірге сұхбатқа араласып отырыңыздар. Айша ханым, қайырлы күн. Қайырлы күн. Келіңіз, түрлетіңіз, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Ақтоты Болышева, образыңызда ерекше. Рахмет. Міндет түрде сіз бүгін бір өзіңіз емес, қолыңызда қасиетті домбыра да бар екен, электро домбырасы. Қонаққа десін сұраймыз. Айша ханым, Ақтоты, сіздерді бекерден бекер шақырып тұрған жоқпыз. Айша ханым, сіз жаңағы видеодан үзіндіні көрген шығарсыз. Ерсі болып бара жатқан тойлардың жар-жарынан хабардарсыз. Үлкендеріміздің бұл жердегі өз пікірлерін есту мақсатында сізді шақырып тұрмыз, орта буын өкілі ретінде. Ақтоты, өзің енді үйленіп жатқан жаңағы видеодағы жоп сенімен қатарлас секілді. Сондықтан сіздердің де жастардың да пікірін естігіңіз келіп тұр. Қаншалықты жөнді. Сонымен міне, дәл осы видеоны бірінші сұхбат құрмас бұрып көріп алайын. Ал, не дейсіздер? Бірден осы сұрақты ойлайыншы. Айша ханым, жар-жар емес, беташар емес, келінді мұндай қылып кіргізген дәстүр қаншалықты ұнайды сізге? Енді жар-жардың жалпы о бастағы мақсаты тарихта. Ол жаңа қыздың оң босағатан аттар кезінде айтылған ғой жар-жар. Кейін ана Әбдірахман Асылбек деген белгілі ақын, сол кісі өзінің бір досы үйленген кезде осы жар-жардың әнімен қазіргі осыған дейін айтылып келген жар-жардың сөзін жазған екен. Сөйтіп сол дәстүр еніп кеткен екен де, ол тойда айтылатын болыпты. Ал енді қазіргі қарап отырсақ, мынау заманына қарай адам дейміз ба, енді соңғы кезде осындай тренд пайда болды. Иә, осындай тренд пайда болды. Енді жастардың өздерінің жаңағы заманауи стильде жар-жарға бір өзгеріс енгізген түрлері бар да. Ал негізі бұның қарап отырсақ, жар-жардың өзінің о бастағы мақсатына онша сай келмейтін сияқты. Жалпы қазақ айтады ғой, той десе қубас домалайды деп. Тойда үлкен де кіші де жүреді. Біздің тойларымыз жалпы дәстүрдің көрінісі болу керек, дәстүрдің көрінетін ортасы болу керек, соның алаңы болу керек та. Өкінішке орай соңғы кезде біздің тойларымызда, біздің танымымызға, дәстүрімізге сай келмейтін жат нәрселер өте көп. Дәл осы дәстүрді, трендті тағы да сұрақ қояйыншы өзіңізге. Қаншалықты құптарлық келіннің көзіне осындай көзілдірік тағып билеп шыққаны үлкендердің алдына? Өз басым енді қабылдай алмаймын мұндайды. Өзі біздің дәстүрімізде жалпы кәдімгідей жан жағында үлкендер ән айтып сөйтіп шығарып жеңгелері ортаға алып келген сол жарасымды да, мынау жерде бір тым жеңіл көзқарас бар да, тойға жалпы дәстүрге бір жеңіл көзқарас бар. Енді ал өзіңізден сұрайыншы, балаларыңыз үйленді ме? Әзірге үйленген жоқ, бірақ енді тойда көп боламыз. Енді үйленген кезде келініңіз келді, мәселен балаңызбен екеуі ортаға алып сізді дастархан басына алып келіп, анам, осындай қылып трендпен шыққымыз келіп тұр, қарсы емессің ба деп өтініш сұрап сізден рұқсатыңызды алса, рұқсат берер ме едіңіз? Рұқсат бермеймін. Қалай, кесіп жоқ, рұқсат жоқ деп айтасыз ба, әлде келтіресіз ба мысалы? Енді оған айтам, түсіндірем жалпы тойдың маңызын, мақсатын, жалпы той дегеннің үлкен бір тек қана ас ішіп аяқ босату емес, үлкен бір тағылым беру керек екендігі, онда дәстүріміз көрініс табу керек екен, онда үлкен де кіші де жастар да жүретіндіктен кәдімгідей сол дәстүрге сай болу керек деп айтып түсінемін. Менің балам түсінеді деп ойлаймын, менің тәрбиемді алған бала. Ақтоты, сізді де әңгімеге араластырып отырайықшы. Ал көрдіңіз міне жастардың трендтегі өздерінің сұранысы. Айша ханымның тұжырымдамасына өзіңіздің пікіріңізді қосып отырсаңыз, егер сізге болашақ жарыңыз осындай тренд бар еді, дәл осылай қылып шығайықшы дегенде, сіз өзіңіз қалай жауап берер едіңіз? Мен енді жастардың атынан ойымен айтатын болсам, жалпы онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Кешіріңіз. Себебі қазіргі таңда жастар деген шетелге енді қатты еліктеп жатырмыз ғой. Сол жақта болып жатқан қызықта өзінің жаңағы бір-ақ рет үйленемін деген сияқты, бізде осылай есте қалатындай жаңа соцсет дейміз, сол жақты шулату үшін жастар дәл қазір осындай трендпен шығып жатыр деп ойлаймын. Жақсы, ешқандай айып емес. Айып емес. Ал Айша ханым, осындай келініңіз келді алдыңызға, айып емес, біз осылай шығуға шешім қабылдадық дегенде келініңізге қалай түсінесіз? Ең алғаш кірген кезінде емес, соң ортасына қарай жастар өзі бір жаңағы көрініс ретінде жаңашылдық, енді тіпті оған ешқандай бір жерде өрескелде шығарсыз, жоқ, жастардың бір көңіл көтеруі да бір өздерінің жаңағы қатар құрбыларымен бір, бірақ бұны бірден тойдың басында емес, ортасына қарай келтірсе. Атадан балаға қалған дәстүрімізді мирас болған
бірінші соған... Алдымен соған кезек беріп, ортасында өздерін жастар, осындай бір шағын ғана бір көрініс қойса, оған, одан бір тойдың шырқы бұзылады деп ойламайын. Бұл да бір жастарға тән бір өздерінің бір көңіл күйіне, сезіміне әсер ететін бір көрініс ретінде. Ал былай кіргенде мен өз басым құптамаймын. Ана жерде кәдімгі жеңгелерімен, сән-салтанатымен, атымен, дәстүрмен кіру керек. Жалпы қазақтың тойы, қазақтың дәстүрінің көрінісі болу керек, соның көрсететін орны болу керек та. Біз той арқылы көп нәрсе жасай аламыз, ұлттық құндылықтарымызды насихаттай аламыз. Онсыз да біз қазір батыстың көп нәрсесін тойымызға енгізіп жатырмыз. Шын мәнінде біз өз тойымызбен, өз дәстүрімізбен ерекшеленуіміз керек қой. Қазір бүкіл әлем ұлтшылданып бара жатыр, қарап тұрсақ ше. Біз өзгелерге еліктеу арқылы өзіміздің болмысымызды, бойымызды жоғалтпауымыз керек. Енді жастардың өзіме айтатын болсам, дәл осылай қылып шыққысы келеді. Мысалға айтып. Ой, жастардың қалайтын нәрселер өте көп. Оған біз үлкендер жөн жоба сілтеп отырмасақ, мынау қазақ екенімізді, біздің дәстүріміздің бар екенін, бай екенін, оның тәрбиеге толы екенін көрсетіп отырмасақ, жастардың қалайтын нәрселер өте көп. Біз әрдайым оларға жол көрсетіп отырмыз керек. Иә, көрсетілсін, жаңағыдай айтқандай, арасында бір осындай бір ойын ретінде ма бір көрініс тапса, мен оған қарсы емес. Бірақ тойдың басында екінші жағы бар ғой. Дәл осылай жаңағы тыйым салып жатады ғой үлкен кісілерімізде. Сіздікі өте дұрыс, мен қазақилықты өте қатты қолдаймын. Бірақ олар екінші тараптан былай айтуы мүмкін. Тойды жастарға арнап жасаймыз. Үлкен кісілерді шақырмаймыз. Мама, не істейсің? Мама, құдалықта үйде шақырып жібереміз ғой үлкен кісілерді, дей салады олар. Ал оған қалай қарайсыз? Енді оны өздері бөлек тойлаймыз, достарымыздың арасында тойлаймыз деп жатса, оған да келісуге болар. Бірақ жалпы той өзі өмірде бірақ рет берілетін той. Мен жалпы тойды, мен мақсаты былай болу керек деп ойлаймын. Той бұл жастарға жүктелетін үлкен жауапкершілік, және той арқылы сол келіп отқан ортасымен танысу, соның үлкен кісімен танысу, дәстүрімен танысу, солардың ақ батасын алу да. Иә, сондықтан тойда көп мынандай осындай жаңағы дабыраның көп қажеті жоқ сияқты. Егер жастар өзіміз бөлек бір бөлек атап өтеміз деп жатса, міне жақсы ой салдыңыз. Құрметті көрермендер, дәл қазір сіздер де тікелей эфирдегі сұхбатқа, міне пікірталас сайысына араласа аласыз. Міндетті түрде хабарласыңыздар экранда көрсетілген номер бойынша. Тікелей эфирге хабарласып, Айша ханымды құптаймын, болмаса Ақтотыны құптаймын деп пікірлеріңізді естігіміз келеді. Хабарласыңыздар. Айша ханым, сіз жақсы ой айттыңыз. Үлкендердің тойы бір бөлек, бұрын беташар той болатын, сол кезде үлкендерімізге дастархан жайылатын, құрмет көрсетілетін. Ал жастардың тойы бөлек өз ортасында. Бірақ бұрын тағы бір екінші жағы бар да, онсыз да тойды біз көп шығын деп жатырамыз ғой. Сондықтан шығынды да азайтуымыз керек. Негізі көп тойды, мен тойға көп адам шақырғанды да қаламаймын. Жалпы өзінің өте жақын жуықтары болу керек. Оған керемет жұлдыздарды да шақырудың қажеті жоқ. Өзі тек қана бір жауапкершілікті сезіндіріп, үлкендердің батасын алу сипатында өте керек қой. Қазір той деген сұмдық жастар үшін үлкен шығын болып барады. Оның орнына жастарға үй алып берейік. Өте керемет, жақсы айттыңыз. Жағдайын жасайық деген сияқты. Ақтоты құптаймын. Той жасап бермейміз, бұндай дарақылық қажет емес, одан да үй алып берейік десе. Керемет. Шағын ғана бір жауапкершілікті сезіндіретін, келген ортамен таныстыратын сипатта ғана бір той болу керек. Тойсыз тіпті болмайды ол тағы да. Өте жақсы ене екенсіз десе. Керемет, бұл дәстүрден шынымен алшақ кете алмаймыз. Қазір бізде той қалай болып бара жатыр. Тойды бәсекеге айналдырдық та, ел не дейді деп, анау ана тойда бүйтті, мына тойда ана жұлдыз шақырды, тойларында андай керемет депутаттар болды деп, танымайтын адамдар тойға шақыратын дәстүр еніп бара жатыр. Иә, бәсекелестік. Свадебный генералдар пайда болып бара жатыр қазір. Неше түрлі жаңа дәстүр пайда болды. Айша ханым, мен былай сұрайыншы, мына видеодағы сонда ата енесі бар ғой, бұл келіннің да баланың да ата анасы бар, сонда олар ешқандай тоқтау бере алмаған ба, қалай ойлайсыз? Сіз секілді мағынасыз әлде білмей қалды ма? Ақтоты білмейді, достарының ұйымдастырған бір сюрприз болуы мүмкін, тосын сыйы болуы мүмкін ше, әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Енді тойдың бір кейде бір қызығын арттыру үшін, осындай жастар үшін осындай бір нәрсенің де артықшылығы болмайды. Бірақ бұл тойдың басында көрсетілмеу керек, және бұл мақсат етілмеу керек. Жай ғана бір кішігірім шоу ретінде көрініс табу керек. Трендтің барлығына ере бермеу деймін. Трендтің барлығына ере бермеу керек дейсіз. Ере бермеу демекші, біздің тағы бір видео контентіміз бар, үзінді. Ақтоты өзіңе тиесілі. Ақтотының жақында туған күні өтті. Дәл өзінің туған күнінде сыңсу айтқы қызып, қыздары, құрбылары ұзатып шығарды. Бірақ образын көрсеңіздер, енді қазір таңғаласыздар. Дәл осы видео бірақ шулатты әлеуметтік желіні, қазынетті. Көріп алайықшы, 2 миллионға жуық қаралым жинапты. Қазір
Қазір жаңа көріп отырған болса, көрермендер тағы да шок болады шығар, бірақ өзің бұл видеоны жүктегенде кері байланысты күтпеген шығарсың. Керісінше дайын болдым бәріне. Не жазылды, айтшы? Қорқытым. Шынымен той, ұзату той деп ойлап қалғандар болған шығар? Деп ойлады. Біріншіден, екіншіден жаңа салт-дәстүрімізге кері әсерін келтірдің деп жаңа көптеген айыптар өте көп болды. Біз енді шыны керек басында енді кішкене қиындау болды. Содан кейін енді ол әзіл ретінде түсірілген видео болғандықтан оған көндік. Тағы да айтып өтейік, осы жерде бұл Ақтотының туған күнінен шыққан видеоның үзіндісі қалжыңғана. Бірақ идея кім берді идеяны? Идеяны мен продюсерім Мөлдір Мұқанова берді. Мөлдір ханымды шақыру керек екен, жауапқа тарту керек екен. Мөлдір ханымның идеясы қайдан шықты? Не үшін жасалды? Жер өрте деп, негізінде қазір жастардың арасында жалпы подписчик жинау үшін жаңағы теріс негативті пікірлерді көпірек болу үшін, хайп жасау үшін де осындай дүниелер шығып жатыр. Ақтота, шынымен айтшы, хайп үшін жасалған ба? Жалпы сіздерге айта өтейін, мен туған күнім болғаннан кейін жаңағы әдетте туған күндер жаңағы жүргізуші бастайды, қош келдіңіздер, отырыңыздар деген сияқты. Жалпы мен туған күнімді қаладық, есте қалатындай қылып, және де қонақтарға бір кірген кезде атмосфераны бірден беру үшін дәл осындай тірлікке бардым, көңіл көтеру. Енді расымен түбі қандай идея, қай мерей күніне байланыс жасалғанын түсінген көрермендер, оқырмандар. Қазір қайткенде де елдің назарын аудару, қайткенде де қайып жасау, сондай бір үндіс енді ғой енді. Айша ханым, онда хайп үшін жасалатын дүниелер енді маңызды болу керек қой, маңызды зор, терең мағыналы. Қандай дәстүрлерді мысал ретінде келтіре аласыз? Оның орнына осы лайығылып неге шықпайсыздар дегенде? Біздің қазақтың жастары шынында да дәстүрге жанашыр болып, жаңағыдай қазақтың дәстүрлерін осындай хайпқа айналдырса, контент жасаса, сонда біздің жастарға беретін тәрбиеміз өте жақсы болар еді. Негізі қазақта осындай дәстүрлер өте көп. Мысалы, ойластырса, мысалы ше, дәстүріне негізі алатын дүниелер өте көп. Кішкене шығармашылықпен ойлану керек та, біз бітті бір нәрсе жасақсақ та, тем более өзің сияқты әдемі қазақтың жас қыздары, ұлтыма қызмет етем, ұлтым үшін не істей аламын деген оймен, мысалы бір дәстүрді болса да, өзіңнің туған күнінде көрсетіп жастардың санасына сіңірсек, бізде осындай дәстүр бар деген ой қалыптасады. Екіншіден біздің халқымыз үшін бір мақтаныш сезімі оянады да. Біз жалпы қазір соңғы кезде әлеуметтік желіге келінген уақыт болып жатыр ғой, контенттердің барлығын қарап отырсақ, неше түрлі осындай бір ешқандай мағынасы жоқ, мазмұны жоқ дүниелер көбейіп баратыр. Ал ол жерде отыратындардың көпшілігі жастар. Сондықтан біздің осындай мықты қыздарымыз сондай бір ұлт алдындағы, ұрпақ алдындағы жауапкершілікті сезініп, сондай жақсы-жақсы балалардың санасына тарихымыздан дерек беретін, дәстүрімізден дерек беретін, қандай бір тәрбиелік мағынасы бар, контенттерді көбірек жүктесе, олардың қаралымы аз болмайды. Оны жаңағындай қызықты қылып берсе, жаңағындай хайп деген сияқты қызықтырып берсе, біз сол арқылы көп нәрсені өзгерте аламыз да жастардың санасында. Ақтота, жастардың өкілі ретінде, міне Айша ханым айтқан маңызды сөздерінен кейін сен ойыңды өзгертіп, мысалы, делік ертең саған бір жігіт келеді, сөз салады, қалыңдық қылып алып кеткісі келеді, бірақ осындай трендпен шығамыз десе, сен қалай түсіндірер едің? Әлде келісесің бе? Қазір мысалы бір әлгі шар, немен әлгі жүректің ішінен сөйтіп жатады, оның орнына бір ұлттық киім киіп шығып, алдына отыр домбырамен келіп, жаңағындай бір азынау айтып, қолына жүзік тақса ше, қандай әдемі, немесе аттың үстіне шауып келе жатып, мысалы бір сенің алдында бір жігіттігін, өрлігін, ержүректігін көрсетіп барып, содан кейін барып саған ұсыныс айтса, сен де сол кезде жаңағында оны қабыл алып жатсаң, осындай дәстүрге көбірек ену керек. Ал, ойыңды өзгерттің бақытты? Ойымды өзгерттің. Бүгіннен бастап, енді қазақша дәстүрге жақын боламын дейсіз. Бет бұратын боламын. Жалпы біздің дәстүр өте мықты. Біздің дәстүрімізде ұлтты біріктіретін, адамға жақсы жаңағы ой тастайтын, белгілі деңгейде де тәрбиелік мағынасы бар, белгілі деңгейде денсаулыққа пайдасы бар, белгілі деңгейде білім деңгейін арттыратын дәстүрлеріміз өте көп. Біздің жастар соны жаңғыртатын болса, бұл халықтың біріктіре түседі және халықтың ой санасында өзгертеді. Бізде бір керемет мақтаныш пайда болады, және достық, туыстық,
өзара сыйластықта арта түседі. Өте дұрыс. Кезінде қазақ қалай болған? Алтайдан Атырауға дейінгі қазақ бір-бірінмен сымсыз жақындасып, қонақ үйсіз жаңа бір-біріне қонақ болып, еш уақытта анау Алтайдан шыққан адам қонақ үйді іздемеген, кітапханада іздемеген ғой, өзі жолда барлығы қазақтың бүкіл дәстүрінің арқасында емін-еркін жайлап, әр үйде қонақ болып, өлеңін айтып, сол арқылы бүкіл дәстүрді жаңғыртып, сөйтіп келген, сол арқылы жаңағы... Шіркін. Иә, сондай біздің қазақ осындай өз дәстүріне қайтып оралатын болсақ, бізде көп деген нәрселер өзінен өзі орнына келеді. Өзінен өзі орнына келеді. Мына жеңгелер институты деген қандай кезінде қыздардың арына қалқан болған. Дәл осы әңгімеңізді сәл үзілістен кейін жалғастырсақ, өйткені бізге хабарласып үлгерген көрермен бар екен, өз пікірін айтуға асық. Естіп көрейікші, тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Байланыстасыз. Мен мына бағдарламаны көріп отырып, мынандай қорытынды пікірге келіп отырмын. Сіздерге Алматы қаласынан байланысқа шығып тұрмын. Негізі мен автобусты қолдаймын. Ол жас қой. Бізге неге үлкен кісілер ескілікті келіп тыға береді былай айтқан кезде. Жас болғаннан кейін жастығын жасау керек қой адам. Көңіл көтерсін, ол соның тойы. Өз таңда өз еркінде болу керек қой. Неге үлкен кісілер араласады, соған мен түсінбеймін. Аха. Мен мүлдем қарсы болып отқан жоқпын. Ішінде бір көрініс ретінде жастардың ондай жаңағы әзілі, жаңағы көрінісі орын алуға болады. Бірақ бірден тойды солай бастау, ол дұрыс емес. Оған қарсы емеспін, бірақ ішінде сондай бір, жаңағыны айтып отырмын ғой, бір элемент болып кірсе, тойдың сәні артпаса, одан кеміп қалмайды. Өте дұрыс. Иә. Ол әрине тойларымыз, үлкендеріміз үшін жасалатын тойлар. Өйткені жаңағы жерде ерсі шынарсы жоқ, шынында да кәдімгі ойнап күл, кімнің тойы солай болды ғой, Калифорнияның тойы керемет бір. Ол сіз тренде екенсіз ғой, мен де көрмеппін. Мен барлық жағынан қарап отырамын, жастардың өзіне жарасатын қылықтары, жаңағы көңіл көтерулері жақсы, бірақ бірден тойды олай бастауға болмайды ғой енді, арасында болу керек. Және сіздей қоғам белсенділері дәл осыны насихаттау керек. Бүгін мысалы ақтоттының ойына бір өздері жаңағы қуансын, күлсін. Керемет, өзімізге ғана ұлтымызбен дәстүріміз қажет. Бүгін күні, кешегімен бүгін күні әдемі үйлестіру керек сол арқылы. Өткенде де ұмытпау керек, жаңалықтан да қорқалмау керек деген сияқты ғой. Бірақ әдемі үйлесім керек, ол жерде ерсі нәрсе көрініс таппау керек. Жаңағы дәстүрімізге қайшы келетін тәрбиеге селкеу түсіретін дүние көрініс таппау керек. Әдемі үйлесім табу керек. Әдемі үйлесім демекші, дәстүрге сай. Ұлттық насихатты, ұлттық құндылықтарымызды насихаттап жүрген, шетелдіктерге өнерімізді паш етіп жүрген және таң қалдырып жүрген ақтоты болушы. Бүгін міне көріп отырсаңыз, өте заманауи стильде киінеді, рок стилінде де киініп жүреді, бірақ өзіміздің домбырамызды, дәстүрлі әшекейлер тұр әдемі. Иә, дәстүрлі күйлерімізді ерекше аранжировкасын жасап, әрлеп, неше түрлі импровизациясын жасап жүрген әншілердің бірі ақтоты. Енді сіз домбыраңызбен келіп тұрсыз, дайын болып келген екенсіз. Қонақ қайда сұрайықшы сізден? Әрине. Ең бастысы бүгінгі ой сізге жадыңызға сақталған шығар. Сақталды. Және де келешекте сіз айтпақшы жаңа заманауы мен жаңа салт-дәстүрімізді біріктіре отырып, жаңа дүние шығарып, жаңа халыққа ұсынамыз деген ойдамыз. Ақтоты, маған әлі де уақыт беріліп жатыр, сізбен сұхбат құрып, әдемі пікірталас болып жатыр екен, көрермендеріміз сұрап отыр. Сен де тойларға жиі барасың, қазір қонақ кезеге кезек береміз. Тойларда ерсі бір қылықтар өзіңе жас ретінде көрінген дәстүрлерді көрдің бе? Тренд үшін, хайп үшін жасалған? Ойындар. Әттең-ай деп қалған? Әттең-ай дейтін ол ойындар. Қатты ерсі ойындар, жаңағы клубта биленетін билерді мысалға тойдың үстіне билейді деген сияқты, ол ерсі енді, былай қарап тұрсаңыз. Өте қатты ерсі билерді тамадалар. Жалпы біз бар ғой, мен үнемі айтып жүремін, тойды қабыз жеңіл желпі қарамауымыз керек та, тойды айтқан үлкен де кіші де жүреді. Сондықтан оның бір кәдімгі бір концепциясы болу керек та. Сосын мысалы асабалар бір мектептен өту керек сияқты. Асабалар жаңағы тойды осында ұстап, сондағы барлық дәстүрді көрсетіп, оның тәрбиелік шектен аспайтындығын қадағалап, сол жерде жаңағы әдемі ойындар ұйымдастырып, бір жағынан тойда тек қана асабаяқ болып ойланып қайтатындай жағдайға жетуіміз керек қой. Тойлап қана емес, ойлап та қайтатын жағдайға жетуіміз керек та. Сонда той деген біз кәдімгі бір идеологияның бір құралы болады да біз үшін. Өйткені той біздің қазақты өз еркімен қалтасынан ақшасын шығарып тұрып алып келетін үлкен бір площадка ғой.
Ондай площадкаға, мысалы, жайдан жай тегін жинай алмайсың көп адамды. Ал біздің қазақ өз еркімен келеді. Бір жаңағы ата туыстарын сыйлап келсе, біреуі жаңағы көңіл көтеру үшін келеді, біреуі жаңағындай көмектесу үшін келеді деген еді. Ой, біздің қазақтың басын қосатын ең керемет бір қазынамыз. Бірақ сол қазынаны анау мынау тек қана ашып аяқ босатып ысыратпаған емес, сол жерде бір дәстүр көрсетіп елді ойландыратын, мынау біздің қазақ екенімізді сезіндіретін сондай бір тәрбиелік тағылымдық орта болу керек. Өте керемет. Алаң болу керек ең бастысы. Алаң болу керек. Мағыналы. Диалог, Айша ханым, қазір сізден, сіздің кезіңізде қандай қызықтар болды тойда деп сұрайыншы. Ақтоты, сізден де қонақ кезде сұраймыз. Алыстамаңыздар, сәл үзілістен кейін Ақтоты Болышева біздің студияда электр гитармен ән шырқайды. Сіз жасауыңызға расымен жинап жатсыз ба қазір? Иә, қазір таңда тойдан гөрі біз тікелей эфирге қосылған екенбіз. Құрметті көрермендер, жарнама кезінде де әдемі сұхбат құрудамыз. Дегенмен де дәл қазір той жыры айдарында біздің орта буын өкілі Айша ханым, қоғам белсендісі және Ақтоты Болышева бүгінгі той жыры айдарында ерсі болатын трендті қаншалықты құптауымыз керек, және келінді жастарды беташарды жар-жармен кезінде шығаратын болса, қазіргі трендке ілесуіміз қаншалықты дұрыс бұрыстығын талдап жатырмыз. Айша ханым, сонымен жарнамаға дейін уәде еткенімдей, сіздің кезіңіздегі тойларыңыз қалай өтті? Соны бір қайта еске түсіріп, шолу жасасақ, жеңгелеріңіздің тойлары, өзіңіздің достарыңыздың барған. Ол кезде де бір... Ол кездегі тойын төлге кілемді әліп қояды, ақмақтамен аты жазып қояды, көгершін шығады деген... Ол кездегі шығын қандай болды? Енді бәйге ұйымдастырылған шығар? Ондай бәйге ұйымдастырылған тойды көрген жоқпыз, біз қалада тұрдық қой. Поселок типінде, қала типіндегі поселокта болды менің алғашқы тойларым. Айтпағым, дәл бүгінгі таңдағыдай хайпқа еріп, естер алсын деген сияқты. Ондай жағдай жоқ қой, өйткені ол кездегі кәдімгідей әлеуметтік желінің дамыған уақыты емес, бір іш нәрселер көрмейді, әркім өзінің қалай қадірінше, сол кездегі бір қалыптасқан сценарийдің аясында той өтетінді. Бірақ бәсекелік қашан да қазақта болған нәрсе ғой. Бірақ бәсекелестік енді, ол бәсекелестіктің көбіне көрініс табатын дастархан ғой, сосын жаңағы құдаларға берілетін киіт. Не беріпті, анасыне не әкепті, әкесіне не әкепті, үлкен құдаққа не кигізді олды, ол қазірде жойылған жоқ, қазір тіпті оның неше түрлін жасап, әлемдік брендтерді кигізді жатырған қазір. Неше түрлі брендтерді тағып жатып қызды. Тойдың жалпы қазақтың тойының бір-бірінен көп айырмашылық жоқ, көбіне сол ел не дейді, ой бай, сөйтік кетпесін, бітік кетпесін деген, реншік кетпесін деген жастардың уақытынан бұрын соны ойлайтын қазақпыз ғой. Жалпы біз қазақ өзі өзгенің көңіліне қарақпаған, жұрт не дейді деп ойлақпаған сондай халықпыз енді. Бірақ қай кезде де, ол кезде бірақ дәстүр көбірек көрініс табатын деп ойлаймын енді. Қазір бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен. Айша ханым, Ақтоты ортаға ой тастамақшы, тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Әлі, ассалам. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз, байланыстасыз. Анау телевизор көріп отырмын да. Анау Айша апа дұрыс айтып отыр, Айша апа дұрыс айтып отыр. Анау балық басынан жүреді дейді, анау дұрыс емес қой, тойға үйтіп кіру деген келін отыр ана жерде. Келін кіріп жатыр, ен танысып жатқан жаңа отбасымен, ана жерде үлкен кісілер отыр, аталар, әжелер бәрі отырды. Еп өзі қылып андай қылып кіреді, ол дұрыс емес қой, ен танысып жатқан отбасымен жаңа шаңыраққа келіп. Болмайды ғой ол деген, өзің қазақ қылып деген қайда кетті? Боқтайын дейсің, боқтауға болмайды да просто бұл жерде. Рахмет пікіріңізге, құптаймыз. Міне ер азаматтар осылай деп жатыр. Үлкендерді сыйлауғай да ақсақал. Батыстың өңірінен деп хабарласып қалды шығар деп болжап отырса. Жақсы, Ақтоты, енді сізге сұрақ қояйыншы. Құрметті көрермендер, сіздер де әңгімеге араласып отырыңыздар. Той жыр айдары бүгін айналайын бағдарламасының. Және осы сұхбаттан кейін мен сізге көмек ретінде қазір бұл қорапта не жатқанын тағы да ашатын болам, айтатын болам. Міндетті түрде эфирді соңына дейін көріңіз. Ақтоты, жасың қаншада деп сұрамай қояйын, бірақ ұзатылатын қызсың болашақта. Алла бұйырса. Қазір енді сахнада жүрсің, неше түрлі әлемдік аренада да, халықаралық деңгейде өнеріңді паш етіп жүрсің, біздің ұлттық құндылықтарымызды насихаттап. Бірақ дегенмен той алыс емес, ұзатылатын қыз, қыз жасауын жасап, жасауға кірісіп кеткен шығар енді жаңа. Иә, жинап жатырмыз енді. Өзің жинап жатсың ба? Шүкір, отбасы. Әлемдік брендтер бар ма, Айша ханым айтпақшы? Сөмкелері, тондар. Олай енді қатты ысырапшылдыққа бет бұрып керек емес деп ойлаймын. Енді ниет қой ең бастысы. Бірақ құрметті қазақ елі, сіздерден өтініп сұраймын негізі. Әр енді отбасы несиеге кіріп, той жасап, шашылып, оны 10 жыл, 5 жылдап төлеп жатамыз. Құдай сақтасын, ол отбасы бар ма, жоқ па келесі күні, бір Алла біледі деген сияқты. Оның орнына үй алып берсін, бірге тұрсын ата-енеңмен, жаңашылдыққа, жаңа этапқа өтсін,
15-20 миллион жаңағы несе алып, шашылып, үш сағат өтетін кеш, халық оның біреуін білсе, біреуін білмей қалады, ертең күні ол айтылатын, тек қана бір апта ғана сөз қылып айтылады, ақтоттың тойы жақсы өтті, мә, 1 миллион қылып, бір несе сыйлапты деген сияқты, болды, содан кейін ұмытылып кетеді. Ол сізге де жаңағы жаса отау құрып атқан отбасыға да келешегіне де өте қатты әсер етеді деп ойлаймын мен. Иә, тұрмыстық мәселені өйтіп қиындатпай, енді жағдай туғызып, пәтер алуға көмектесіңіз. Бір 50-60 адамға арналған шағын отырыс жасап, тіпті коронавирус кезінде сондай тойлар көп болып еді, шағын ғана. Сол негізі дұрыс. Жақсы тренд жақсы танысады, туыстарды көреді, тілекте дұрыс айтылады ондай ортада, ана жерде даңғаза ешнәрсе естілмейді, анда санда бір көрген туысыңмен әңгімелесің, өзі мүмкін болмай қалады ғой дастарханның басында. Ол тамада асабалардың жұмысын қайта қазір айтамыз. Айша ханым, жеңгелердің қазір орнын айтайықшы, жеңгелердің де институтын құру керек, жаңарту керек деп айтып қалдыңыз. Қазір беташар ғой енді тойдың басында. Енді қазақтағы үйлену тойының басы беташармен басталды, бірақ беташардың да түр-түрін көріп жатамыз. QR-коды бар, жаңағы бір ғана қалыңдық қана тұрады, бишілер айналасында. Жеңгелері шыққан кезде де неше түрлі костюмдерін бастарына орамалсыз, ешқандай кимешексіз сәнді киіммен, тіпті шалбармен де шыға беретін жеңгелеріміз бар. Соларға не дейсіз? Енді салт-дәстүрге қарсы. Жалпы қазақта жеңгелердің орны өте жоғары болған ғой. Қазақ қыз баланың тәрбиесіне тіпті жеңгелер жауапты болған. Жеңгелері анау Дулат Исабековтің тіршілік деген повесін оқыған болсаңыздар, сонда аяғастан бір байдың үлпілдетіп отырған қызы ұрланып кетеді, соны біреу далада аңдып тұрып, ешкімге көнбей қойған ғой, ешкімге бермей қойған қызын, содан оның дұшпандары ерегісіп, әдейі ұйымдастырып, ана қызды сөйтіп алып қашып кетіп, оның абыройын төгеді. Сол кезде жаңағы қарап отырған жеңгесі не? Сен қайда қарап отырдың деп шаңыраққа асып тастайды, көрдің бе? Сондай жағдай болған қазақтың дәстүрінде жалпы жеңгелердің рөлі қыз баланың тәрбиесінде өте жоғары болды. Жеңгелер қыз баланың арының қалқаны болған, ең алғашқы сырын, алғашқы кездесетін жігітін бәрін жеңгесімен ақылдасқан. Тіпті жігіттер жеңгелер арқылы қызға жол тауып, жеңгелер арқылы жеңгенің сүзгісінен, жеңгенің таразысынан өткендер ғана барып қызға сөз салған ғой. Сол жеңгенің жаңағы әбден қадағалап, бақылап, бұл елі қандай, жұрты қандай, өнегесі қандай, тәрбиесі қандай, соның бәрін өз зердесінен, өз пайымынан өткізіп барып қана қайын сіңіліне таныстырған кезінде. Мысалы, анау алты бақанға барған кезде кешкілік жеңгесін қосып жіберетін болып отырған. Иә, осының бәрі жеңгенің біздің қазір қоғамда рөлі өте кеміп кетті. Мәртебесі мен жауапкершілігін көрсетті. Кеміп кетті. Себебі қазір біз жеңгеге деген көзқарас бір орыстардың түсінігімен астасып кетті де, заловка измене, головка деген нәрсе түсінігімізге енді. Қайын сіңілін жау көретін, жеңгені жау көретін бір кісілер пайда болды отбасылар ше. А керісінше бүкіл әңгімесін, сырын жеңгесіне айтса, жеңгесіне еліктеп өссе, жеңгесі арқылы тәрбие алса, бізде қазір қаптап кеткен коуч, психолог дегенді жағалап біздің қазақтың қыздары жүрмес еді. Қазіргіде ары тапталып, қиын жағдайға тап болмас еді. Көп мәселені, қыз баланың тәрбиесіне қатысты көп мәселені біз жеңгелердің рөлін көтеру арқылы біз орнына қоя аламыз. Керемет айттыңыз. Осы еді айтпағым. Сондай бір әдемі жеңгенің бір тойда осындай насихатты жүргізетін алаңында әдемі тілек, тәлім тәрбиесі бар, мағыналы тілек айтқанының өзін жаңа мысал ретінде айттыңыз. Бұл мысалды тағы да өзіміздің әлеуметтік парақшасында Айша ханыммен бірігіп саламыз. Дәл қазір қорытынды сұрайық сіздерден. Ақтоты, Айша ханым, келгеніңізге рахмет. Ал қандай қорытынды шығарамыз бүгінгі сұхбаттан? Түйін? Сөз өзіңіз. Жалпы енді той халықтың қазынасы деп аталарымыз бекер айтпаған. Өйткені ол той алыстағы туыс туғандардың басын біріктіреді. Одан кейін ол жерде біздің дәстүріміз көрініс табады. Бірақ той жасайды екенбіз деп біз ысырапшылыққа салынбауымыз керек. Кім тойдың мәртебесін көтереді деп кім көрінгенді өзімізге танымайтын адамдар шақырмауымыз керек. Дастарханды ысырапқа жасамауымыз керек. Той екі жасқа жауапкершілікті сезіндіретін, алдағы өмірдің мәнін үлкендердің ақылы арқылы ұғатын, ағайынмен, туыспен табыстыратын мынау ана ағаң, мынау ана жеңге, мынау ана абысының деген сияқты дүниелерді көрсететін осындай бір деңгейдегі тәрбиелік мағынадағы бұл институт. Сол деңгейге көтеруіміз керек тойды. Тойға жеңіл-желпі қарауға болмайды. Осы менің айтпағым. Керемет. Керемет, Айша ханым, қосыламыз. Ақтоты, жастар өкілі, не дейсіз? Мен
шығынданбай ақ бақытты болуға болады деп айталам. Тойсызда қаншама отбасы жаңа карантинде бәрі бақытты болып кетіп жатыр ғой. Шығынданбаңыздар, шығындансаңыздар да қатты олай біреуге бәсекелес болам деп қарызға батпаңыз қысқасы. Және жаңағыдай тренд болса, дәстүрімізге қайшы болмайтындай, ортасында ғана, я болмаса жастарға арналған ортада ғана көрсетілсе, құп дейсіз ғой. Жақсы, Ақтоты, өзіңізден қонақ қайда сұраймыз, әдемі нотыда, әдемі эфиріміздің осындай бірінші бөлігін аяқтасақ. Және осыдан кейін, құрметті көрермендер, міндетті түрде біздің қорапшамызды ашатын боламыз. Айша ханым, біздің қорапшада ерекше жасырылған зат бар. Қалай ойлайсыз, салқындамау үшін, ешқандай тұмау тимеу үшін, не затты жасырдық мына жаққа? Термос. Термос, жоқ, дұрыс емес, Айша ханым, жауаптарыңызды WhatsApp номеріне жолдасаңыздар болады, экранда көрсетілген номер бойынша сәлден кейін білеміз. Ақтоты, өзіңізден ән сұраймыз. Бастартқан жайылып тұр дастарға жақсы келсе құт болар жаман келсе шот болар жолаушымыз біз деген асыл мұра Жарнамада кейін қайта оралды. Құрметті айналайының тұрақты көрермендері, сіздер үшін мына қорапшаны ашатын кез келді. Біріншіден ашпас бұрын мынаны айтып кетейін. 200-дей SMS келіпті. Күннен күнге рекорд орнатып жатсыздар. Бұл бір ма? Үсті-үстіне келіп жатқан қоңыраулар бар екен. Құрметті көрермендер, ренжіп жатып, хабарласып, жазып жатқандар бар екен. Номерді көрсетесіздер, неге көтермейсіздер? Тек WhatsApp желісіне жіберілген жауаптарыңызды ғана есепке аламыз. Құрметті қатысушылар, осы ұтыс ойынның қатысушылары, көрермендер, сіздерге тағы да естеріңізге салып, мына қорапшаны ашамыз. Сонымен ішінде жаурамас үшін дәл осы қыс кезінде қажетті зат. Енді басқа артық көмек беретін болсам, бірден табатын едіңіздер, киім десем, бұл әрине мойын орағыш, міне Данияр екеумізге өте қажетті. Менің дауысым қалыпқа келді, Данияр мырза қазір жазылу үстінде. Сәлем, әріптесім, тез жазылып шық орал ордамызға. Тура 2-ден 1 минут кеткенде беріпті жауапты 5500 номерімен жолдаған жауабын. Міне шапка, шарф, шуба, куртка. Шарф, яғни мойын орағыш. Рахмет, белсенділіктеріңіз үшін ұтысыңыз құтты болсын. Бүгін ұтысқа сізге Хабар арнасынан
мынадай бір сыйлығымыз бар, ішінде өзіңізге, үстіңізге киетін, жаурамайтын зат. Редакциядан қыздарымыз хабарласқанда міндетті түрде жауап беріңіздер. Құрметті көрермендер, дүйсенбіде қайта ойнатамыз. Дәл қазір студиямызға арнайы мейманымыз шақыруға рұқсат етіңіздер. Біле білсеңіз, моншаға түсудің де мәдениеті бар. Жаңағы той жырында, той жыры айдарында айтып кеткендей тойдың мәдениеті бар. Дәл қазір енді моншаға түсу мәдениетін сөз етеміз. Оны жақсы білу тазалықтың ғана емес, саулықтың да кепілі. Ендеше көп моншаға түсудің ережесі мен тәсілдерін, құпияларын, денсаулыққа зиянды пайдалы тұстарын тізбектейік. Бізге өзінің құнды ақпараттарымен бөлісетін терапевт, эндокринолог Севара Ибрагимова. Севара ханым, ортаға шақырайық. Қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Бірден сұхбатымызға өшейік. Жаурап қалған жоқсыз ба? Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Ең бастысы, қазіргі уақытта жылы киініп жүру. Сонымен, біз бір-бірімізді жылтып, жақынырақ отырайық деп жатыр екен, біздің әріптестеріміз онда жақын отырайық. Келіңіз, мына жаққа ойсайық. Севара ханым, сіз оның алдында да эндокринолог маман ретінде келіп, біраз ақпарат бердіңіз. Енді бүгін монша туралы сөйлесейікші, мен моншаны жақсы көрем. Қазір бізді көріп отырған көрермендердің тең жартысы салқын күндері моншаға барып жылынат шығар. Бірақ моншаны, моншаға түсу мәдениетін де біліп үйрену керек. Яғни моншада қаншалықты ұзақ суға түсуге болады. Булану бөлмесінде қанша ұзақ өмір жағы отыру керек, процедураларын алып, және одан бөлек тамақты ішуге бола ма, болмай ма моншада? Соны айтайықшы. Неше түрлі сусындарды апар? Жақсы, бірінші моншаның денсаулыққа пайдасы туралы айтайық. Монша денсаулыққа өте пайдалы. Біріншісі детокс, яғни адам моншаға барған кезде жарты литрден бір жарым литрге дейін тер бөлінеді екен адам ағзасынан. Нәтижесінде термен бірге организм улы заттар, токсиндер, шылақтардан тазарады. Яғни бұл детокс. Детоксқа жақсы әсер етеді. Екіншісі жүрек тамыр қызметін жақсартады. Себебі моншаға барған кезде жоғары температурада тамырлар кеңейеді. Қан айналым жақсарады, қан айналым процесі жақсарып, организмге бүкіл клеткаларда оттегімен қамтамасыз етілуі жақсарады. Нәтижесінде зат алмасу процесі жақсарып, артық салмақтан арылуға да жақсы көмектеседі монша. Қандай жақсы түсіндіріп айттыңыз. Біз енді моншаға бару керек екен, жақсы екен, тез жазыласын дегенді білеміз, бірақ дәрігерлік тілмен әдемі түсіндіріңіз. Енді қандай жиілікпен және қанша жастан бастап баруға болады? Моншаға енді кішкентай балаларға керек емес, 10 жастан бастап барса болады. Аптасына 1-2 рет моншаға баруға кеңес беремін. Ол монша, яғни біздің иммунитетімізді жоғарылатады. Вирустарға деген организмнің қарсы тұруы, мысалы, иммунитетті нығайтады. Сондай пайдалары бар моншаның. Сондай уақытта солай бару керек моншаға. Ал енді булану бөлмесінде қанша уақыт отыру керек? Енді ер азаматтардың моншасында тіпті таласып жатады сол орын үшін. Жарысып отырады екен. Кім ұзақ отырса, сол енді лидер барынша. Қанша уақыт ұзақтықпен отыру керек? Моншаға барғанда бірден бұл бөлмесіне кіру керек емес. Бірінші суға түсіп алу керек. Тері құрғақ болу керек. Содан кейін бұл бөлмесіне бару керек. Бұл бөлмесінде 7-8 минут. Бірінші рет барған кезде 7-8 минут отыруға болады, кейін ең көп дегенде 15 минут отыруға болады. Алғашқы рет моншаға кірген сәттен бірден бұл бөлмесіне бармай, бастапқыда тек 5-7-8 минут қана бұл бөлмесіне кіріп, содан кейін ұзартуға болады. Жақсы. Ал тамақтану тәртібін түсіндірейікші, енді эндокринологсыз ғой. Асқазанымызды толтырып, неше түрлі тамақтыққа тапсырыс беріп, сусындарды ішіп жатамыз енді, расын айтқанда, моншаға барғанда. Енді моншаға барудан алдын тойып тамақтануға болмайды. Моншаға барудан алдын жеңіл тамақтану керек. Алкоголь ішімдік ішуге болмайды. Моншаға түсіп жатқан кезде, мысалы, демалыс бөлмелерінде қазір көпшілік сыра ішіп жатады. Неше түрлі тамақтар жеп жатады, мысал, ол негізі болмайды, организмге зиян ол. Себебі бұл, ол кезде жоғары температурада қан айналымының жақсаруы да организмге бір нагрузка деп айтсақ болады. Егер сондай жағдайда адам тағы алкоголь ішетін болса, әрине ол зиян. Сондықтан моншаға барған кезде, демалыс бөлмесінде отырған кезде организмге пайдалы шайларды ішуге болады. Себебі енді моншаға барған кезде организмнен көп су шығады ғой, яғни көп терлейді. Нәтижесінде адамда сусыздану болуы мүмкін. Сусыздануының алдын алады. Сол жерде егер шай, организмге пайдалы шайларды ішсе болады.
керемет. Және енді бір сұрақ болсын. Мен мысалы жақында ауырып қалғанда тамағым отырып, дауысымды жоғалтқан кезде бірден спа орталығына бардым. Бұл қаншалық дұрыс? Сырқаттанып ауырып қалған адам бірден моншадан бірақ шығады. Бұл бөлмесіне отырып, жылынып, сол дұрыс па? Иә, ол кезде біздің, яғни осы бронхтарымыз кеңейеді, тыныс алу жолдарының аурулары болса, оған өте пайдалы, иммунитетімізді арттырады. Сондықтан вирусты аурулармен ауырған кезде де моншаға барса, адам терлеп жақсарады. Ал мен қайшы бір пікірді естідім. Егер дәл сол ауырған сәтте бір-екі күннің ішінде буланып, яғни жібітіп денеңізді сүйтіп барсаңыз, оның үстіне ауырып қалуыңыз мүмкін деп айтыпты. Себебі енді моншаға барған кезде, енді ол кезде суық, салқын душқа түсетін болса, әрине қабыну процесі одан да асқынып кетуі мүмкін. Және егер ауырған кезде бірден көп адам баратын моншаға барса, басқа адамдарға да жұқтыруы мүмкін жұқпалы ауруларды. Сондықтан, яғни сол бір-екі күннен кейін барған дұрыс. Сибар ханым, жаңа сіз жақсы айттыңыз, бұл бөлмесіне шығып, бірден салқын душ, болмаса салқын бассейнге түсіп жататындар бар. Yeah. Жеткілікті. Қаншалықты зиян және кері әсері қандай денемізге денсаулыққа? Енді ол үшін адам денсаулық, яғни денесін шынықтыру керек. Моншаға бармайтын адам сразу моншаға барып бірден салқын суға түсуге болмайды. Бұл бөлмесіне кіреді, содан кейін салқын душ қабылдайды, содан кейін ғана барып салқын суға түсуге болады. Енді салқын суда да 5-8 мысалы секунд ғана болу керек, себебі ол кезде бізде салқын суда тамырлар тарылады. Адамда шоковое состояние болуы мүмкін, немесе дененің қанмен қамтамасыз етілуі төмендеуі мүмкін, бұлшықеттердің құрысуы болуы мүмкін, содан адам мысалы үлкен жерлерде мысалы шөгіп кетуі мүмкін, жүзе алмай әрі қарай мысалы, иә. Сондықтан көп уақыт болмайды, 5-7 секунд ғана болады. Жалпы моншаға баруға тыйым салынған адамдар тізімі бар ма? Қандай денсаулық сырқат түрі? Енді категорически осы адамдарға баруға болмайды деген жоқ, бірақ сақтық шараларын қолдану керек. Моншаға 60 жастан үлкен адамдар, жүкті кезде мысалы пар бу бөлмесіне кіруге, ұзақ уақыт отыруға болмайды. Қан қысымы жоғары адамдарға, қан аздық болса, жұқпалы аурулар, терінің әртүрлі аурулары бар адамдарға ол кезде жаңағы бармаған дұрыс. Егер баратын болса да сақтық шараларын ұстану керек. Ал нақты ауру түрін айтып ескерте аламыз ба? Мысалы сіздерге баруға мүлдем тыйым салынады, болмайды моншаға барып болануға. Енді денсаулыққа мүлдем зиян деген секілді. Ондай ауруларға мысалы терінің жұқпалы ауруларын жатқызуға болады. Себебі ол басқа адамдарға да жұқтырып алуы мүмкін. Соны жатқызуға болады. Ал 60 жастан үлкен адамдарға, қан қысымы жоғары адамдарға бұл бөлмесінде ұзақ уақыт отыруға болмайды. Кейбір ата-аналар балаларына терісіне пайдалы, денсаулығына пайдалы деп 5 жасынан бастап бұл бөлмесіне кіргізіп шығармай қоятыны бар, өз көзімен көрдім. Сол кісілерге, ата-аналарға қандай кеңес берер едіңіз? Енді ол баланың организмі ішінде ол нагрузка, сондықтан белгілі бір уақыт қана бұл бөлмесінде отыру керек, одан кейін жаңағы моншада болуға болады. Енді белгілі бір уақытта ғана отыруға болады. Ондай ұзақ уақыт отыруға болмайды. Ал егер жүрегіне салмағы ешқандай түспесе, ауыр болмаса, және 5 жасынан бастап осындай әдетке айналдырса, моншаға барып ұзақ отыру қалыпты жағдай болып көрінетін болса, бала көтере беретін болса, онда ата-анаға ешқандай сақтық шараларын сақтамауға бола ма? Ұзақ уақыт отыруға кеңес бермеймін, белгілі бір уақыт қана отыруға кеңес беремін. Жақсы, тағы қандай кеңестеріңіз бар? Монша туралы біз бәлкім білмей жүрген терапевт дәрігер ретінде. Және тағы мына бір сұрақ қояйыншы, менің енді тамағымнан ұстады, сіз айттыңыз ғой, жібейді, иә, тамырларымыз ашылады, кеңейеді, сол кезде мұздай, салқындай суды ішетініміз қандай кері әсерін тигізуі мүмкін? Жоқ, салқын су ішу ол кезде бізде егер аурулар болса, созылмалы ауруларымыздың өршуіне алып келуі мүмкін, немесе сол жерде жедел аурулар болса, вирустық аурулардың әрі қарай өршуіне алып келуі мүмкін. Сондықтан мұздай салқын су, газдалған сусындар ішпеу керек. Жақсысы пайдалы ыстық шай ішуге кеңес беремін. Жақсы, онда берілген көп деген пайдалы кеңестеріңізге қоса тағы түйін жасасаңыз, моншаға бару дәстүрін, мәдениетін осы жағынан үйреніңіз деп.
түйін қортынды сөз сұраймыз өзіңізге. Аптасына бір екі рет моншаға баруға кеңес беремін. Организм үшін өте пайдалы, артық салмақтан арылуға, иммунитетті жоғарлатуға және организмді улы заттар, яғни токсиндерді, шлактардан тазартуға жақсы әсер етеді. Моншаға барыңыздар деп айтамын. Бірақ егер сізде қан қысымыңыз жоғары болса, тахикардия болатын болса, жүрек тамыр аурулары болатын болса, ол кезде моншаға барса да белгілі бір уақыт қана отыруға кеңес беремін. Ұзақ уақыт отыруға кеңес бермеймін. Керемет, рахмет Севар ханым келгеніңізге. Сіз де өзіңізді сақтаңыз. Қазір күн салқындады. Вирустан аман болыңыз. Біздің студияда болған қонағымыз Севар Ибрагимова, дәрігер, терапевт, эндокринолог маманы. Құрметті көрермендер, бізбен бірге соңына дейін болып, тікелей эфирді көргеніңізге алғыс білдіреміз. Демалыс күндеріңізге береке тілейміз. Ең бастысы айналайын қосулы болсын. Хабарда қалыңыз. Дүйсенбіге дейін.